үйірлерден бақырымыз омыртқалы және омыртқалы жануарлар денсаулық жүйесі дұрыс па? Өтілген сауалымыз сұрау үшін омыртқалы және омыртқалы жануарлардың денсаулық жүйелеріне нелер жатады екен? Денсаулық жүйесі өкпе. Мысалға біз алдымызға берілген тышқанымыз, балымыз, бақамыз беріп отыр, омыртқалылар дұрыс па? Ал енді тышқанымыздың денсаулық жүйесі ең негізгі мүшесі не болып саналады? Өкпе. Өкпе. Ал балымыз кіші? Жезе. Бақамыз кіші? Өкпе. Ал енді бақамыз неге екі түрлі денсаулық жүйесі бар екен? Екі жүйелі. Олар қалай аталады? Қос мекенді. Ал енді олар болса үйге берілген өзгер сабағымызды сақтабасақ сіздермен бірге биологиялық диктант орындаймыз. Мынадарға тарап бере береміз, қалған бере саламыз. Ал енді осы жерде мен тақтаға бір екі оқушыны шығарғым келіп отыр. Биологиялық диктант тапсырмасы тақтада орындайды ол оқушы. Олай болса биологиялық диктант тақтаға шығады. Айсылу шықса, алуа шықса. Айсылу және алуа оқып, екі оқыдың тақта шығарамыз. Қалғанында сол параққа орындай береміз. Екі өзі екі түс. Яғни қарайшылар көмектерін алып тиістеріңіз жазамыз. Сіздерді отырған жерлеріңізді жаза бересіздер, болған адам белгі береміз. Мен тексер малайын. Ал бастаймыз. Бер жағына тұр айсыл. Екеуіңізге екі түрлі түстен тұрады. Кім қаншасы тапты, қазір санай саламыз. Қызыл жағымен жаза беремін былайша. Параққа жазамын, параққа жаза беремін. Параққа дұрысымен жаза беремін, сіздесіз. Білетін жерін жаза береміз. Асты болсын, үсті болсын. Білетін жерін жаза береміз. Мұнда тақырып бар?
Ал енді мына сөйлеттен не байқап тұрмыз?
мына екі сурет бір дей ма? Орнымнан сұрап таптырып айтайыншы. Дұрыс, біреуінде көмірсу газы көбірек, біреуінде азырақ. Ал бірақ енді бұл бізге нені білдіріп тұр? Мына стереотип көрсетіп тұр, одан неге қарай көрсетіп тұр? Ау? Дұрыс, біреуінде от берді. Екіншісінде көмірсу газы. Біріншісін біз тыныс алып атқан от дегенді құрамын. Ал екіншісі тынысты шығарынан құрамайды. Біз от деген алып болғаннан кейін оның құрамында көмірсу газы не істейді? Көбейеді деген. Енді құрылысында мысалы бізде мынандай сұрақ туы мүмкін. Біз ас жеп жатқанда неге тыныс алу жүйесіне тағамыз түсіп кетпейді? Еңдікке қарай өңешпен еңдікті қалай атқарылады деген, дұрыс па? Сендерге ол сұрақ бола ма, болмай ма? Болады. Ал енді мына суретті қараңдар. Мынау тыныс алу жүйесі. Мысалға, былайша тамақтар кеңірдікке қарай кетіп жатыр. Ал енді тағам жеген уақытта ол арнайы мүше арқылы өңешке қарай не істейді екен? Түседі екен. Қараңдар, мынау тағамыңыз болса, уже мына жерде өзі тағам жүрген уақытта арнайы мүше арқылы қайтадан жүрініп болғаннан кейін ол жер кеңірдікке қарай не істейді? Ашылады. Сонда бізде ешқандай тағамның тыныс алу жүйесіне қарай түсу болмайды екен. Енді мына жерде қарап отырсақ, біз өкпенің құрылысын айтып өттік. Одан кейін мына сүйретіміз бұл өкпенің ішінде екі бронха бөлінгеннен кейін өкпенің үш жағы альвеоларға бөлінеді екен. Ер адамның, содан кейін біз айта кететін жағдайымыз, ер адамның көмейінің ұзындығы 44 мм, әйел адамдардікі 36 мм. Көмей дегеніміз неге қатысты бізде? Дыбыс шығаруға қатысты деген. Сондықтан ер адамдікі ұзындау болғаннан кейін дауысы жуандау, ал әйел адамдікі жіңішкелеу болады деген. Енді сендерге айта кететініміз, мысалы бір адам, ересек адам 300 сантиметр куб оттегін қажет етеді деген бір минутта, ал одан кейінгі тыныштық күйде ересек адам сол бір минутта 16 рет тыныс алады деген. Енді былай қарай, мына суретті қарап отырсақ, адам тыныс алуын көрсетіп отыр, дұрыс па? Және алдында бізге шармен көрсетіп отыр. Ал енді дәл осы нені мысалы қараңдар, біздің тыныс алған уақытта өкпеміз қалай жұмыс істеп жатыр. Мына нені өздеріңіз сияқты оқушылар істеген, былайша айтқанда тәжірибелі жұмыс істеді. Ал енді өкпеміз біздің көп от қимылдаған уақытта ішіне не істейді екен? От деген тартады екен. Ал қайтып көп от жиылған уақытта от деген өкпеден не істейді? Шығарады екен. Сонда өкпеміздің біздің қалай жұмыс істейтініне көзіміз жетті ма? Ішке от деген тартқан уақытта біздің от не істейді? Көп өтіміз көлемін ұлғайтады деген. Ал қайтадан өзінің орнына қайтқан уақытта өкпедегі от деген қайтадан сыртқа шығарады деген. Түсінікті ғой, иә? Иә. Ал олай болса, енді сіздермен мен серіп түсетін ұйымдастырып жіберейін. Серіп түсетін мен мынандай сұрақтар қойғым келіп отыр, логикалық сұрақтар. Кім жылдам жауап береді екен? Осы жерде. Ағаш үстінде 100 қарға отыр дейді. Аңшы олардың 10-ын атып алды. Қанша қарға қалды? Орныңыздан тұрып жіберейік. Орныңыздан қарға қалмады. Неге? Өйткені атқаннан кейін барлығы ұшып кетті. Мүмкін? Тағы жауап бар ма осы? Он қарға. Неге? Ана он қарғадан қарға алған соң он қарға ұшамады. Мүмкін болды. Жақсы жауап. Тағы бар ма осыдан? Жоқ, менің ойым мынандай дейін. Қайсысына келісеміз? Нұрбанаттікі деп қалған жоқ дейді. Бәрі ұшып кетті атқаннан кейін дейді. Ал екінші оқушымыз айтады, оны қалды дейді. Қалған ұшып кетті дейді. Қайсысына қосыламыз? Нұрбанаттікіне қосыламыз ба? Ал олай болса жауабын көрейік. Жауабы 10 қарға қалды. Қалған қарға бар
ұшып кетті дейді. Неге мысалға бізге айттым, ағаш үстінде 100 қарға отырады дейді. Аңшы оларды 10-ын атып алады дейді. Аңшы атқан уақытта 10-ы бізге құлады, қалғанын не істеді? Ұшып кетті. Сәл жаңылсыңдар. Ал келесін тыңдаймыз. Қосып отырыңдар, мен оқимын. 4 қайың қатар өсіп тұр. Әр қайыңда 4-4-тен үлкен бұтақ бар. Әр үлкен бұтақта 4-4-тен кішкене бұтақ бар. Әрбір кішкене бұтақта 4-4-тен алма бар. Барлық алма саны қанша дейді? Алма. Қайында алма өспейді. Керемет жауап, иә? Қайында алма өспейді. Өте тамаша. Жауабымыз себебі қайында алма өспейді дейді. Жақсы жауабымыз. Ал енді қанаты бар, бірақ ұшпайды, аяғы жоқ, бірақ жеткізбейді. Аяз. Кім жауап береді? Ойланамыз. Ойымыздан. Кімдер? Тиекс. Аяғы бар ғой. Аяғы бар ғой, тиекс. Аяғы бар. Жақсы, ойланамыз. Балық. Керемет жауап. Балық дейді. Қанаты бар, бірақ ұшпайды, аяғы жоқ, бірақ жеткізбейді. Балығымыз жеткізбейді. Жақсы жауап. Келесі тағы бір сұрағымыз бар екен. Қандай жолмен еш уақытта адам жүрмейді дейді? Қасқырмар. Мүмкін, бірақ ойланамыз. Қандай жолмен еш уақытта адам жүрмейді дейді? Орнымыздан тұрып жауап береміз дейсіз. Ауа жоқ жерде. Ауа жоқ жерде адам жүрмейді дейді. Жолмен деп отыр ғой бізге. Қандай жолмен деп отыр? Қандай жерде десе онда дұрыс келеді, дұрыс па? Жолмен деп отыр. Нұрғиса айтқысы келіп отыр? Жол жоқ жерде. Жол жоқ жерде дейді. Жақсы, ол да мүмкін. Тағы бар ма тұста? Есен бала. Адам бастаған жермен дейді. Ол да мүмкін. Тағы да. Құс жолымен дейді. Тамаша жауап. Жақсы отыра ғой. Құс жолымен дейді. Енді мен сіздермен осы қазіргі саламыз. Біздің қандай тақырыпта өттік? Адамның тыныс алу мүшесі. Дұрыс па? Ал енді бізге сол тыныс алу жүйесі бойынша сіздермен қазір бір сұрақ қайталап шықтық. Енді сол тыныс алу жүйесі бойынша біз біраз жұмыс істесек. Сіздермен біз тәжірибе жұмысын жүргіземіз. Біз алдымызға берілген. Көріп тұрған нәрселеріңіз не нәрсе екен? Өкпе екен. Ал енді біз тыныс алу жүйесі бойынша омыртқалы және омыртқасыздар күні, енді адам күні. Бірақ біз енді соның ішінде омыртқалы үй жануарының өкпесімен тәжірибе жасап көрейік. Жаңағы айтқан құрылысындағы нәрселер ішінде бар ма? Сіздер қарап отырыңыздар, біз осы жерде апайларымыз екеуміз тәжірибесі деп ішінде құрылысындағы жаңа айтып өткен жерлеріміз бар ма екен көріп шығайық, иә? Мұрын қуысына жалғасқан жер не деп аталады? Меңірдек. Есімен ерекшелігі не деген? Ауа. Құрылысы қандай болады деген кеңірдектің? Өте жақсы. Жартылай сақиналы болады деген. Тағы да? Одан кейін? Оның қызметі не екен? Ауаны өкпе қарай өткізу, дұрыс па? Ал енді бізде айттық жаңа, оң жақ және сол жақ өкпеде тұрады деп екі жағы, дұрыс па? Міне, оң жақ және сол жақ болып тұр. Мысалға осы жерден оң жақ және сол жақ өкпені қарайтын болсақ,
Мына оң жақ және сол жақ өкпелер. А бұл жерде оң жақ өкпе береміз. Мына жағы екенде сол жағы мына жақ. Мына жерде жүрек орналасады деген. Ал енді бізде тағы өкпенің оң жақ сол жағына бөлінген не бар деп кеңірекке жалғасқан. Жаңа айтып қой. Жүрек жоқ, көмейіміз ауыз қуысымен келді. Бронхлар бар дедік, ал енді сол бронхларымыз бар ма екенбіз тесіп көрейік мына жерден. Ал енді бер қараңыздар. Міне деп қарасаңыздар, оң жақ өкпемен сол жақ өкпені кесіп көретін болсақ, не байқадық? Бронхларды екі өкпеге қарайды, кеңірдектен екі бронх кеткен екен. Ал енді ол негізгі бронхлар тағы да бронх таяқшаларына бөлінген екен ары қарай. Ал ол бронх таяқшаларының ұшында не орналасқан дедік тағы да? Жаңа біз суретті көрсетіп өздеріңізден айтып өттік қой. Алвео алвеолы бар. Ол жұтқан оттегімен газ алмасуды қызметін атқарады екен. Ал енді сонда тағы да сіздерден сұрайын дегенім, оң жақ өкпе неше бөліктен тұрады екен? Үш бөліктен. Үш бөліктен. Сол жақ өкпеміз екі бөліктен тұрады екен. Енді өкпе туралы мәліметке бізге берілген кітаптағы өздеріңіз білетін мәліметке толығырақ көз жеткіздік па? Толығырақ көз жеткіздік. Ал олай болса біз ары қарай тағы да осы саламызды жалғастырамыз. Енді олай болса біз келесі тапсырмамыз осы бүгінгі өткен тақырыбымыз туралы біліміміз қандай дәрежеде болды екен. Тақтаға тағы екі оқушы шығарсақ, Бауыржан мен Сапарғалиді шығарайын мен. Сіздерді қалыптықтан алыңыз, екеуіңіз ектірілсін, қызылыңыз біреу. Енді сіздерге берілді, біз бүгінгі өткен тақырып бойынша осы білімімізді қаншалықты біледі екенбіз. Сіздерге көрсетілген жерлер қалай аталады, соны жазып шығыңыздар. Сіздер берілген параққа тезсіз адамдарды кіріп, апайларыңыз тарапқан параққа кім болды беріп береміз. Тағы да сызық көп, мен мына жерді көрсетемін десеңіздер, көрсетуге болады. Жоқ, жоқ, тақта тұрғандар. Сіздер де қосымша жаза беріңіз, сөйлеп жаза беріңіз. Тапсырма жаза беріңіз. Жақша қалып қате болған болса, жақша қаламыз, қайтып жаза береміз. Е, жақша қалып қайтып жаза береміз. Отырған оқушылардан болғандар бар ма? Ал, тексеріп көреміз. Жақсы, жақсы.
Тамаша. Өте жақсы. Тағы не қосып қалады? Оң жақ және сол жақ. Өте жақсы. Жақсы. Ағай болды. Өте жақсы. Есен бала бәрін дұрыс орындады. Өте жақсы. Есен ауылда дұрыс орындады. Ал енді тақтадағы қалған оқушылардың тақтадағымен салыстырамыз. Әрине дұрыс орнаған болса, өте жақсы деген бағамыз. Ал тақтада беріліпті. Бірінші. Мұрын қуысы. Мұрын қуысы дейді. Сабырбай сіз жаздыңыз ба? Иә. Дұрыс па? Иә. Одан кейін? Бронхулар дейді. Дұрыс. Дұрыс. Жақсы. Одан кейін? Өкпе деді. Енді осы жерде сабырбай тағы несін қоссақ болады? Оң жақ өкпе және сол жақ өкпе. Неге десек біз сізге екі жағы көрсетіп тұр, дұрыс па? Оң жақ өкпе және сол жақ. Ал енді бауыржан жазыпты, көрмей кеңірдек. Өте жақсы. Ал енді екеуіңізге мынау сызық қандай сызық? Біреуінде сыртқы, біреуінде ішкі көрінісін көрсетіп тұр. Мына сызық қандай сызық? Қожы. Отырған оқушылардан бар ма? Айдарым. Мына бір сызық түскен екен. Жоқ, кеңірдегіңіз. Мына жақта тұр ғой. Мына бір сызық түскен екен. Біз жаңа айтқан едік. Оң жақ және сол жақтың екі айырмашылығы бар деп. Бұл жерде бар, бұл жерде, бұл жерде. Жоқ. Жаңа айттық қой, оң жақтарымыз мынандай екен, сол жақтарымыз мынандай екен. Соның көрінісі екен, екіге бөлініп тұрған сол жақ өкпенің көрінісі екен. Жаңылыспай, мысалы бір екіге бөлініп тұр, дұрыс па? Ал енді оң жағымыз бізге үшке бөлініп тұрады екен. Жақсы бауыржан, отырамыз. Сабырбай, жақсы, отырамыз. Ал олай болса, қолдарыңызға берілген үлестірме қағазда тағы да тапсырма берілген. Екінші тапсырмамыз бар. Сол екінші тапсырманы сәйкестендіреміз енді. Астында кесте берілген, сол кестеге сәйкесін әр неге жазасыз. Тақтаға тағы оқушы шығарғым келіп отыр. Тақтаға бізден шығарды. Ерге болан шықты ма жаңа? Ерге болан шыққан жоқ, да? Ерге болан шықса, одан кейін шығады Рамазан дейді. Екеуіңізге де былай берсек. Қазір тапсырмаңызды емес, ауыстырып берсек. Алдарыңызда қағазды берілген, сіздер соғаныңызды берісті. Ал сіздер дәр көрсетілген кестеге жазылыңызды оқып шығасыздар, қарап жазылыңызды. Қайсысы қайсысыңды. Ақыр екінші тапсырма.
тексеріп көрейік. Кесте жазамыз. Сәріп қатейіп бар, есімді қарап шығамыз. Ағай ол кім бол? Қарап бол, есімді қарап шығамыз. Сәріп қатейіп бар. Бірінші сән. Бірінші сән. Бірінші сән. Бірінші сән. Дұрыс шықты ма бәрі бізде? Иә.
Сәл ағырдан ауыстырып жүрген екенбіз, а? Жақсы отырамыз. Ал олай болса сіздермен тағы да бір тапсырманы орындағыңыз келіп жатыр. Бүгінгі сабаққа байланысты сөздердің мына жерде жасырын түрінде беріп отырмын. 8 сөз беріп отырмын. Бірақ қарап отырсақ, ол сөзімізде бізде. Ал қарайықшы, қандай сөздер болуы мүмкін? Ауыз бос. Орнынан тұрып жауап берейікші. Үшінші жинап бересіздер. Мына беріп отқан үлесім алдағы үй тапсырмасы сіздерге. Дәптерге орындап келеміз осы келесі сабаққа. Өзі атымыз келеді. Иә, үй жұмысы.
Үйленіңізді құлай. Еге осы тағырып жасылып оқиымыз. Және жәрдеңге тағырыптағы, соңында сұрақтағы тауап беріп келеміз. Қауыр ауашығыларыңызды.